Бокстан жастар арасында Жетісу кубогы халықаралық турнирі өз мәресіне жетті. Байрақты бәсекеге еліміздің барлық облыс қалаларынан 200-ге жуық спортшылар келген. Сондай ақ Қырғызстан мен Өзбекстанның былғар қолғап шеберлері де бақ сынаған болатын. Байрақты бәсеке осымен 21-ші рет ұйымдастырылып отыр. Талдықорған төрінде өтетін дәстүрлі сайыста талай мықты өрендер өздерінің шеберліктерін шыңдаған. Олардың қатарында әлем және Азия чемпиондары Жәнібек Әлімханұлы мен Мират Сәрсенбаевтың есімін айтуға болады. Екі мәрте олимпиада чемпионы Василий Ломаченконың да келіп қатысқаны мәлім. Бұл сайыста жүлделі болғандар 90 айында жалау желбіретін ел чемпионатының жолдамасын иеленеді. Албанияның Тирана қаласында 23 жасқа дейінгі жастар арасында еркін күрестен өтіп жатқан әлем чемпионатында Ризабек Айтмұхан жеңімпаз атанды. Қазақстандық балуан 97 келіге дейінгі салмақта финалда ирандық Махти Морафамен белдескен. Бірінші кезең 2-2 есебімен тең аяқталғанымен соңғы ұпайды Ризабек алды. Сөйтіп екінші кезеңде 6 есебімен алға шықты. Тартысты белдесуде отандасымыз 11-6 есебімен жеңіс тойын тойлаған болатын. Ризабек Айтмұхан 2023 жылы ересектер арасында әлем чемпионы атанса, биыл 20 жасқа дейінгі атлеттер арасында да топ жарған еді. With a U23 world title. That'll do it. The pride of Kazakhstan, Ризабек Айтмұхан, is the 97 kilo U23 world champion. That does it. Тағы бір қазақстандық Алан Оралбек 57 келіде қола жүлде үшін болған бәсекеде ресейлік Юнусов Батыровпен белдесіп 2-6 есебімен есе жіберді. Бүгін әлем чемпионатында грек-рим күрес шеберлері де бозгілеңбе шығады. Астана қаласында Республика күніне орай қазақ күресінен өткен Қазақстан Барысы 2024 республикалық турнирінде Ерасыл Қажыбаев қарсыласын ұтып чемпион атанды. Барыс Арена спорт кешенінде болған турнирдің финалында шымкенттік Ерсұлтан Мұзапаров пен Абай облысының палуаны Ерасыл Қажыбаев белдескен. Ерасыл Қажыбаев қарсыласын соңғы сәтте таза ұтып, турнирдің жеңімпаз атанды. Жақсы көтерілген, соңына дейін жеткізе алмады Ерасыл Қажыбаев. Соңғы 10 секунд. Қазақстан барысының үшінші орын үшін өткен белдесуінде Саят Шамшиев пен Әділ Оразбаев шеберлік байқасқан. Тартысты текетіресте Саят Шамшиевтің бағы жанып, басым түсті. Футболдан елордалық Астана Қазақстан премьер-лигасы командалар арасындағы ел біріншілігінің 24-ші турында Ақтөбені жеңіп, екінші орынға көтерілді. Астаналық команда биылғы чемпиондық атаққа қол созуды алдына мақсат етіп отыр. Команда бас жүлдеге таластағы бәсекелесі Ақтөбемен кездесуде барынша сенімді өнер көрсетті. Матч барысында Усман Камара 8-ші және Назми Грипши 17-ші минутта мергендік танытып, елордалықтарды жеңіске жетелеген. Оған Ақтөбелік клуб футболшылары жауап қайыра алған жоқ. Осылайша Астана қарсыласынан 2-0 есебімен басым түсіп, турнир кестесінде екінші орынға көтерілді. Көш басында 22 ойыннан кейін 41 ұпай жинаған алматылық Қайрат келеді. Одан бір ойын кем өткізген Астананың 40 ұпайы бар. Алаңға шықты. Мароговский допты ортаға көтеріп берді. Қателік және қақпаға соққы. Гол есеп 1-0. Камара ғажайып гол соқты. Астана командасы алға шықты. Не деген қателік. Астанаға ақтөбелік футболшылар сый жасап берді. Және мұндай сәтте елордалық футболшылар мүлт кетпейтіні бар. Камара қарсыластың қақпасына гол соқты. Бас жүлде тағдырын алдағы ойындар шешеді. Енді Қайрат 2-ші қарашада өз алаңында Ордабасыны қабылдаса, 10-ші қарашада сырт алаңда Атырау мен шеберлік байқаспақ. Ал Астана болса өз алаңында 31-ші қазанда Атырауды, 10-ші қарашада Жетісуды қабылдайды. 3-ші қарашада сырт алаңда Тобылмен ойнайды.